Әр елдің жылнамасында халықтың болашақ тағдырын айқындайтын кезеңдер бар. Қазақ тарихындағы сондай шешуші шақтың бірі ел астанасының Сарыарқа төсіне қоныс аударуы. Тура 30 күннен соң Астана арқаның ажарына айналғанына 15 жыл толады. Бастапқы кезде мұндағы халық саны 300 мыңға да жетпейтін, ал қазір 800 мыңнан асты. 97 жылдың соңында Ақмолада президент бірінші жиналысын өткізді. Әрі қарай Сәуле Алдамұратқызы баяндайды. 20-шы ғасыр соңындағы тарихи көшті Сарыарқа жұрты қуанышпен қарсы алды. 1997 жылдың 1997-ында мемлекет басшысы жаңа Астанадағы өзінің алғашқы жұмыс күнін бастады. Елбасымен бірге бірінші болып көшіп келгендер парламент депутаттары. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Қазіргі Астананың көрінісі сол жауапты адамның салмақты нәтижесі болса керек. Астананың біз үшін, яғни келешегі өте зор. Бұл проекті деп айтуға болады. Жоба бұл теңдесі жоқ қазіргі кезеңдегі ірі жобалардың бірі. Яғни дағдарыс жағдайында Астана қаласының салынуы, өсуі, және оның ауқымы кеңеюі бұл Қазақстанның бүкіл әлемдегі танымалдылығын көрсетеді. Әлемде астанасын ауыстырған елдер саусақпен санарлық. Бразилия Рио-де-Жанейроны Бразилияға, Түркия Стамбулды Анкарамен ауыстырды. Осындай ауқымды істі басынан өткерген қазақ елінде жаңа саяси және мәдени орта қалыптасты. Бұл қазақ зиялыларының арманы тұғын. Жалпы әлемде қала салушы, астана салушы елдер өте аз. Оның ішінде Астана. Ал енді біз сол 15 республиканың ішінде және бүкіл әлемдік деңгейде соңғы бір 20 жылда жаңа астананы салып, жаңағы қала салушы ел атанғанымыз мінекей бұл осы. Ел астанасына 1999 жылы республиканың түкпір-түкпірінен 61772 адам көшіп келді. 2000-2001 жылдары қоныс аударған халық саны 130 мыңнан асты. 2003-2004 жылдары көш бәсеңсіді 40 мың адам. Келесі 2 жылда 56 мыңға жуық. 2007-2008 жылдары 44 мың адам көшіп келді. 2009 жылы 50 мыңға жуық. 2010 жылы 59 мыңнан астам адам Астана тұрғыны атанды. Соңғы 2 жылдағы көрсеткіште осы шамалас. Қазір Астана халқы 800 мыңнан асты. 15 жыл ұзақ уақыт емес бір елдің тарихы үшін қас қағым сәт. Алайда сол кезден бастап атқарылған істер 100 жылдың жұмысына пара-пар. 15 жыл ішінде бірінен бірі асып түсетін биік ғимараттар бой көтерді. Бүгінде Астананың сәні мен сәулеті көз тойдырады. Шаһар жер шарына қазақтың кереметі ретінде танылды. Басқа халық Астанаға қарап, елдің ерекше қабілетін көреді, ұлттың болмысын таниды. Сәуле Алдамұратқызы, Дархан Әлбек, Айдын Нұрғали, Қазақстан ұлттық арнасы.